Біз өзгерістер заманында өмір сүріп жатырмыз. Климаттың өзгеруі, табиғи ресурстардың сарқылуы, қоршаған ортаның ластануы біздің ортақ үйімізге үлкен қауіп төндіреді. Бірақ тығырықтан шығар жол бар. Сутегі ең жеңіл және кең таралған химиялық элемент. Ол әлемдегі барлық заттың шамамен 75%-ын құрайды. Ендеше оның таңғажайып қасиеттері және оны таза энергия көзіне айналдыру жолдары туралы айтайық. Сутегі химиялық реакциялардың құралы ретінде мұнайды тазарту, болат өндірісі, химия өнеркәсібі сияқты әртүрлі өндірістік процестерде қолданылады. Бұл элемент ауыл шаруашылығында да көп қолданылады. Тыңайтқыштар өндірісінде оны қолдану аясы әсіресе кең. Қазірдің өзінде H2 көлік саласында белсенді қолданылады. Кейбір елдерде жеңіл автомобильдерге, автобустарға, жүк көліктеріне, пойыздарға, тіпті ұшақтарға арналған сутегі қозғалтқыштарының өндірісі бар. Сутегі өндірудің бірқатар әдісі бар және олардың әрқайсысының өзіндік артықшылықтар мен кемшіліктері бар. Оны өндіру әдісіне байланысты сутегі сары, сұр, көгілдір, қоңыр, ақ және көк болып бөлінеді. Осы түрлердің ішінде жасыл сутегі экологиялық тұрақтылығымен және қоршаған ортаға кері әсерінің аздығымен ерекшеленеді. Ол электролиз әдісі арқылы алынады. Жаңартылатын көздерден жасалған электр энергиясын пайдаланып, сутегі мен оттегіге бөлінеді. Бұл қоршаған ортаны ластамай, өнім алудың таза әдісі. Жасыл сутектің негізгі идеясы қоршаған ортаға әсерді және көмір сутекті энергия көздеріне тәуелділік тазайту. Жасыл сутегі өндірісі тұрақтылық пен климаттың өзгеруіне қарсы стратегиялық маңызды элементіне айналуда. Бүгінгі таңда Сауд Арабиясы, Германия, Жапония, Австралия, Чили, Намибия, Қытай сияқты әртүрлі елдерде жасыл сутегі жобалары мен бастамалары қолға алынуда. Бұл экологиялық таза технологияларды құруға және дәстүрлі энергетикалық ресурстарға тәуелділікті азайтуға бағытталған күш-жігер. Сондай жобалардың бірі Қазақстанда да қолға алынды. Маңғыстау облысындағы Хайрейжа One жобасы жасыл сутегі саласындағы әрі жобалардың қатарына кіреді. Оның жалпы қуаты 40 гигаватт таза электр энергиясын құрайды. Оның тең жартысы электролиз процесіне бағытталады. Мұнда жыл сайын 2 миллион тоннаға дейін жасыл сутегі өндіріледі деп жоспарлануда. Осындай орасан зор қуаттылықты қамтамасыз ету үшін 5 учаскеде мыңдаған жел турбиналары мен миллиондаған күн панельдері салынады. Таза энергия генераторларының үздіксіз жұмысын қамтамасыз ету үшін жоба аясында 1000 шақырымға жуық жол салу жоспарлануда. Өндіріс Құрық ауылының маңында орналасады. Өнеркәсіптік аймақ суды тұщыландыру және электролиздеу. Сондай-ақ сутегі мен оның туындыларын сақтау кәсіпорындарын қамтиды. Құрылыс кезеңінде мұнда бірнеше мың жұмыс орнын ашу жоспарлануда. Пайдалануға берілгеннен кейін қатардағы мамандардан бастап компанияның топ менеджерлеріне дейінгі жұмыс орындарының 90%-на дейін қазақстандықтар болады. Бірлескен күш-жігермен заманауи кәсіпорында жұмыс істеу үшін жоғары білікті мамандарды даярлау бойынша алдын алу шаралары қабылданды. 2020 жылдың қыркүйек айынан бастап Ақтау қаласындағы Есенов университетінде Қазақстан неміс тұрақты инженерлік ғылымдар институты өз жұмысын бастады. Осы институт толық пайдалануға берілгенге дейін жасыл энергетика, экология,
логистика, электроника, менеджмент, жасанды интеллект және тағы басқа салаларда 1000-ға жуық жоғары дәрежелі мамандарды оқыту жоспарлануда. Хайрейжа One жобасымен бірге Қазақстан жасыл сутекті ірі жеткізушілердің бірі бола алады. Транскаспий көлік бағытының әлеуетін пайдалана отырып, біз өз өнімдерімізді Еуропаның барлық елдеріне жеткізе аламыз. Ал Қазақстанның дамыған жерүсті инфрақұрылымы H2-ні Азия нарығының ірі ойыншыларына жеткізуге мүмкіндік береді. Біздің стратегиямыздың маңызды бөлігі дайын өнімді қазақстандық кәсіпорындарға жеткізу болып табылады. Жасыл сутектің көмегімен біздің еліміздің зауыттары мен фабрикалары атмосфераға бөлінетін зиянды қалдықтардың үлесін азайтып, экспортқа бағдарланған жасыл өнімдер шығара алады. Жасыл сутегі тек технология емес, бұл тұрақты энергетикалық болашақты қамтамасыз етудегі алға жасалған қадам. Жарқын болашаққа Хайрейжа One жобасымен бірге.